Адам ата жер бетіне түскеннен кейін Алла тағала оған жылқыны берген еді. Ол былай деді: сен үшін желден жылқыны жараттым, игілігіңе мін. Жануардың жотасынан сипасаң болды, оның асаулығы басылады. Мінсең көлік, ішсең сусын, қашсаң қорғаның, ұшсаң қанатың сол болады, дейді. Сөйтіп адам ата жылқыға үйретіп мінеді. Бірде ібліс жыланды азғырады: мына адам атаны өлтірмесеңдер, ертең бізді өлтіреді деп. Сөйтіп адам ата түнде ұйықтап жатқан кезде жылан келеді. Адам атаны енді шағайын деп сылдап басын көтерген кезде жылқы көріп, оның басынан мыжып өлтіреді. Өстіп жылқының арқасында адам ата аман қалды. Жылан атаулы осыдан бастап жылқыдан сақтанатын болған. Жылан ұрпақтар кегін алусын, жылқының ұйықтаған сәтін аңдиды. Жылқы одан сақтанып, әрқашан тұрып ұйықтайды екен.